Алматыда Оразалы Досбосынов атындағы жас айтыскер ақындар орталығы ашылады. Осы Ақжолтай жаңалыққа орай бүгін біздің студиямызда қонақта айтыскер ақын журналист Бақыт Жағыпбарұлы және Оразалы Досбосынов атындағы жас айтыскер ақындар орталығының жетекшісі Бауыржан Айткәрімов. Қош келдіңіздер Таңшолпанға. Қайырлы таң. Қайырлы таң қазақ елі. Ақжолтай ақпаратты бүкіл қазақ даласына жеткізіп жатқан осы Таңшолпан ұжымына алғысымыз шексіз. Көп рахмет. Таң ұйқыларыңызды қиып келгендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Ал енді осы жаңалықтан бастайық әңгімемізді. Оразалы Досбосынов атындағы орталықтың ашылуына кім ұйытқы болды? Бұл идея қалай туды? Және алдағы уақытта қандай жобалар іске асырылатын болады? Бұл Оразалы Досбосынов атындағы орталық мынау жоғары оқу орындарының қарашаңырағы болып саналатын Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университеттің ішінде ректор Балықбаев Такир Османұлының қолдауымен өзіміз сияқты жастардың бастамасымен құрылып жатқан орталық. Бұл орталықтың мақсаты еліміздегі жас айтыс ақындары бар. Оразалы Досбосынов ағамыздан кейінгі ұрпақ дейміз ғой. Сол кісілердің, сол жастардың басын қосатын бір орталық болса, жалпы мына қазіргі таңда батыстық бір даңғазаға елітіп кеткен жастардың бетін біздің өзіміздің руханиятқа қарай, ұлттық болмысымызға қарай, елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы құндылықтарды негізге ала отырып, сол бағытқа қарай жұмыстар атқарсақ деген ниетпен басталып жатқан жұмыс. Екінші бір дүние бұл жастар жылының аясында осы орталықтың ашылуы ашылып жаңағы ұйымдастырылып жатыр. Себебі жастар жыл дегенде біз жаңағы айтқан сияқты әртүрлі бағыттарды алып жүруіміз мүмкін, бірақ енді ұлт дегенде, қазақ дегенде, еліміз жеріміз дегенде ең бас қазақылымызды көрсететін бұл қазақтың ұлттық домбырасы, айтылған әні, ең бастысы мынау ЮНЕСКО бойынша мойындалып жатқан айтысы ғой. Осы айтыс арқылы бүгінгі таңдағы жастарға тәрбие берсек, ертең елдің болашағы үлкен бір биіктерге апаратын жастардан көрініс табады деп ойлаймыз. Сондықтан да осы бағытта осы орталықты ашып жатырмыз. Ашылуы бүгін сағат 10-да, иә? Иә, бүгін сағат 10-да. Қазір негізгі бұл Абай атындағы университетте дәстүрлі түрде биыл 3-ші рет өтейін деп жатыр. Менің пірім Сүйінбай атты республикалық ақындар айтысы болады, жас ақындар айтысы. Сол айтыстың аясында енді құтты қонақ келсе қой егізден табады дейді қазақ. Мынау бүгінгі қуанышқа жалғасын деп жалпы жастар жылының аясында осы Сүйінбай айтысының алдында Оразалы Досбосынов атындағы орталықты ашсақ деп осы бірігіп жасап жатқан дүние. Себебі кеше 19-шы ғасыр, 20-шы ғасырларда сол Сүйінбай аталарымыз, Жамбыл аталарымыз айтыс өнерінің биігіне шықса, қатағымен айтысып, үлкен халықаралық деңгейдегі үлкен дүниелер шешіп жатса, бүгінгі 20-шы ғасыр мен 21-шы ғасырдың тоғысында жарқырап шыққан Құлманбеттің құлынуын деп айтыстың ақтаңгері атанған Оразалы Досбосынов сол үрдісті жалғастырған бір ұрпақ деп санайтын болсақ, енді кейінгі ұрпаққа сол Оразалы Досбосыновтан кейінгі айтыс ақындарды жалғастыру керек деген ниетпен бір ұрпақтар сабақтастығы сияқты бір жобаны жасап жатқан жайымыз бар осы. Ат бәрекелді. Бақыт аға, өзіңіз Оразалы Досбосыновпен мектеп қабырғасынан бері жақсы таныссыз, таныс болдыңыз, айтыс сахналарына бірге шықтыңыздар. Жалпы сіздердің осы айтыстағы алғашқы қадамдарыңыз қалай басталып еді? Кімдер себепкер болды? Әуелі мына жағымды жаңалық тағы да құтты болсын. Жа Бауыржан өте жақсы айтып өтті. Осы Бауыржан сияқты өнерді айтысты ардақтаған жігіттердің идеясымен қазіргі ұлттық педагогикалық университеттің ректоры Такир Османұлы Балықбаев мырзаның қолдауымен бұл орталық ашылды. Бұл осы айтыс төңірегіндегі айтысты құрметтейтін азаматтардың шын игі тілек арманы еді. Міне Ораздың өмірден өткеніне 15 жылдай уақыт болса да, Ораздың атында туған ауылында, туған облысында, өзінің туған елінде бірде бір көше, я болмаса басқа да бір еске алатын шараларына байланысты әлі мұндай ресми дүниелер бекіген жоқ. Оны біз Алматы облыстық ономастика саласында да айтқанбыз неше дүркін, бірақ ол әлі жеміс бере қоймаған. Сондықтан өзі оқып қолына дипломын ұстатқан ұлттық педагогикалық университеттің осы шараны қолға алғаны бәрімізді қуантты. Енді Ораз 50 жылдығы аталып өтер, 60 жылдығы жылдан жылға естің халықтың есінде қала береді ғой. Бірақ Ешек Төлеген Айбергенов сияқты Ораз біздің көкейімізде, Ораздың өлеңін құрметтеген жастардың көкейінде мәңгі жас болып қалды. 29 жасында жарқылдап өмірден өтіп кетті. Сол мектеп қабырғасында жүргенде барлығымыз қатар шықтық, қолымызға домбыра ұстап, сонда Ораздың алғашқы сөзі бар: сұрасаң менің атым Оразалы, тұяғым жыр жолында тозады әлі.
қолдаса жалғыз Алла мына мені бұл ораз талай топтан озады әлі деп. Сол шында да ақынның құлағы өзінің 40 жыл бұрын туады дейді ғой. Сол айтқаны шында да айдай ақиқатқа айналды. Ораз әуелі мектепке шыққан кезде өтірік өлең жанрында аудандық айтыста өнер көрсеткен. Ойпырмай қамын ойлап қарабастың жасымнан қызметкер аластым, қызыл шекараға директор етіп қоймақшы еді, мен бұдан аттым, далаға аштым деп, кәдімгі қыз баламен айтысып, соған қарымта жауап қайырып, одан кейін үлкен айтыстарға қосылды. Жұматай Әміреев екеуі қаншама айтыс жасады, облыстық деңгейде Ахан Әбдуәлиев, Бақыт Беделхан, одан кейін мына Мақсат Жұмашев, Есей Жеңісұлы барлығымыз қатар шықтық, кейін республикалық деңгейлерге түсті, қырғыздың ақынымен айтысты, одан елдің есінде бүкіл алтылаштың бірақ күнді ардағын айналғаны Ораздың атын шығарған әйгілі бес ақынмен айтысуы. Иә, осы жөнінде толығырақ бір айтып өтсеңіз, қалай болды, күші қалай жетті? Оразалы жаңағы ұлттық педагогикалық университетте отырмыз, сол университетке түсердің алдында барлығымыз алғашқы сынақтан құлап ауылға қайттық қой, сонда өзінің туған ауылы Тегістікте Бақыт Бұқарбеков ағамыздың ықпалымен сол мәдениет үйінің жетекшісі болды. Ұстазы Қасеналы Саматыров пен Даубай Әбдісайып пен елдің ішінде аралап концерт қойды, айтыстарды жаңғыртты. Ол Көдек, Шарғын, Албан Асан секілді осы халық ауыз әдебиеті, Шығыс Түркістан әдебиеті өкілдерінің қисса дастандарын жатқа білетін. Одан кейін Ораздың әншілік қасиеті де бар еді. Ал енді жаңа бес ақынмен айтысатын айтыс елдің есінде осы республика сарайында үлкен бір додалы айтыс өтті. Сонда Жүрсін ағаның айтатын сөзі бар ғой. Үйге барып қайыра анау кассеталарды тыңдасам, не бір-бір шымыр шумақтар елдің ойына түсе бермейтін дүниелерді айтқан екен. Ертесі күні қазылармен айқасып қайтадан Оразалыны айтыстың екінші айналымына өткізген дейді. Мысалы шаман келсе сөз айтқан шауып түсер, шалғысын шалдың өзі шыңдағандай, сынапты сыпырындыдан жинағандай деп айтатын тіркестердің барлығы қазір ғылыми ізденіске сұранып тұрған дүниелер. Әй, бәрекелді. Ал енді студиямызға жас айтыскер ақын Алтынбек Ибрагимов ештен кеш жақсы деп кешігіп болса да келіп қалған екен, Алтынбекті қарсы алайық. Ассалаумағалейкум Алтынбек. Төрлете ғой. Қош келдіңіз. Бүгін енді Ақжолтай жаңалық жайында ағаларыңыз бізге баяндап әңгімелеп отыр. Енді өзіңіз студиямызға келгеннен кейін, домбыраңызды алып келгеннен кейін арнау айтсаңыз деген ниеттеміз. Оразалы ақынды еске алып, арасында Таңшолпанды да тілге тиек етсеңіз болады. Ау, сәлге шықтым Таңшолпандай додаңызға. Сәл айып пен кеп тұрмын араңызға. Ассалаумағалейкум сәлем бердім. Құлақ түргін Алтынбектей балаңызға. Кептеліспен сәлге шығып келіп тұрмын, кешікпесек біз қазақ боламыз ба? Құлпардай ұмтылайын алға қатты. Кеудеме өлең отын Алла жақты. Өлеңді сұраған соң арнайын мен, әніммен бермесем де бар ләзәтті. Бұлбұлдай болмасам да әтеш құсап ұйқысынан оятайын бар қазақты. Өлеңнен сөз маржанын теріңіздер. Арнауымның бағасын беріңіздер. Сүйімбайдың айтысы өтет бүгін, осы айтқан дерегіме сеніңіздер. Алматылық ағайын ертең түсте Алатау театрына еніңіздер. Алатау театрына Алатаудай Сүйінбай бабам үшін келіңіздер. Өлеңім шашу болып шашылуда. Алтынбек сөз айтуға асығуда. Қадамы құтты болсын деп айтамын. Оразалының орталығы ашылуда. Екпінім талай қырды басып өтсін. Алтынбек жырын солай шашу өтсін. Бұйыртса солай айтысқа қатысамын.
Тәңірім жақсылыққа асық етсін. Бұйыртса сол айтыста жеңімпаз боп Таңшолпанға қайта келуді нәсіп етсін. Әй, бәрекелді. Бұйыртсын дейміз. Көп-көп рахмет, Алтынбек, өзіңізге алғысымызды білдіреміз. Енді Оразалы Досбосыновтың айтыстағы мәнері, мақамы, ойының ұшқырлығы сіздің ақын болып қалыптасуыңызға қаншалықты ықпал етті, әсер етті? Негізінен кез келген айтыскер өзінің алдында өткен аға буынның айтысына қарап, еліктеп соған қарай тәрбие алып өседі. Менің ең бірінші осы бала кезімде экраннан көрген ақындарымның бірі ол Оразалы Досбосынов болатын. Оның айтқан ұтқыр жаңа теңеулері, айтыста құбылтқан мақамдары, соның барлығы менің айтысқа келуіме себепші болды деп айта аламын. Ол тек қана менің айтысқа келуім емес, бүкіл осы айтыста жүрген жастардың сол өнерге қызығушылығына себепкер болды ғой деп ойлаймын. Олай болса, қазір енді Оразалы Досбосыновтың айтысынан бір шағын ғана үзінді тамашаласақ, көрерменнің назарына ұсынсақ деген ниеттеміз. Экранға зер салыңыздар, құрметті көрермен. Қалмағым сөзіңнен сен жаңылып ай, қызарып кеп ортаға біздер қонды. Сиқырлы қазанның бұлау жалынындай. Оу, танытқан елдің әдет ғұрыптарын, армысың теледидар қырықтағы. Елімнің сыны да сен, сыры да сен, секілді шаңырақтың уықтары. Көз көріп құлақ естіген тірі тарих. Мұрағатына сақталған дүниелер 20 жыл бұрынғы бейне кадрлер көрме назарына ұсынылды. Енді осымен сұхбатымызды тәмамдасақ, бүгін келгендеріңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Қысқаша бір түйінде өткіңіз келіп отырған сияқты, аға. Шынында да мынау алдыңғы Ораздың бейнесі 92 жылғы сиқырлы қазандағы телеолимпиададағы айтысы, ал кейінгісі 98 жылғы бейне, сол күніге шегедей жадымызды жаңғырып отыр. Сіздерге де сәттілік, Ораздың аты өшпейді. Көп рахмет келгендер. Рахмет. Құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасында бүгін қонақта болған ақын, айтыскер ақын, журналист Бақыт Жағыпарұлы, Оразалы Досбосынов атындағы жас айтыскер ақындар орталығының жетекшісі Бауыржан Айткәрімов және жас айтыскер ақын Алтынбек Ибрагимов. Алғысымызды білдіреміз өздеріңізге. Ал құрметті көрермен қауым, қазір ұлттық арнаның эфирінде шағын ғана аңдатпа, одан кейін біз ары қарай жалғастырамыз. Ұзақ кетпеңіздер.